Sonda bizim köngülümüz önemi aynı alıp duradı. Bir de akesine karaydı, bir de şişesine karaydı. Kaysi küştü, sol tartıp aket et köngülde. Deneyin küştü olsa, köngülde dene tartıp aket et. Ol nefsi gene alıp. Tüpsüge kızıga bastaysın. Eğer sen canın köyse, köngülün canına karay bastaydı. Onda ol ruh kaynaladı. Köngül bir oğuy. Sonda köngül, keyde o plus da köngül. Plus. Kanday plus? Jana aytıp otkansı buladı şağadır. Köngül sesa bari şeyaktı. Bu yerde ne jetpey tur? Сен көңілді сен ешқайда сидыра алмайсың ғой. Бұл жерде бірінші түсіп қапты, байқайсыздар ма? Не түсіп қап тұр? Көңіл деген сонда бұл внутренний состояние адамның. Жан мен дененің некесінен туған. Көңіл дегеніміз духовное сердце. Нақты аудармасы бар бұның. Духовное сердце, рухани жүрек. Бізде екі жүрек бар. Біреуі қанайдап тұрған бір кесеген, мәшһүр айтады. Ондай дейді. Қойдың басында жүрек итте де бар дейді. Бізде көп адам жүрек дегенде көп адам ой қанайдап тұрған жүректей жоқ. Ол мүлдем есепке алынбайды. Бұл жерде руханияттың әңгімесінде рухани жүрек туралы айтылып отыр. Оны қазақта сол рухани жүректі, яғни рухани жүрек, духовное сердце, бұл жан мен тәннің некесінен пайда болады. Оны қазақтар көңіл дейді, арабтар қалп дейді, парсылар діл дейді. Діл наз, діл шат, есімдер бар ғой. Діл мар дегеніміз мысалы, мар деген парс тілінде адам деген сөз. Діл мар, көкірек көз ашылған, көңілмен сөйлейтін адамды діл мар дейді. Сонда Діл азар деген қазақта сөз бар. Діл азар. Діл азар дегеніміз біреудің тілін алмайтын адамды қазақ діл азар дейді. Бізде тіл азар деп айтады. Яғни тілімен қысым жасап тұрсаң, ескеріп бұл сөзімді жақсы ұғыңыз. Жан мен дене қосылған ерлік атын екеуінен туады көңіліміз дейді. Бізде сонда жан деген ер, дене деген қатын. Бұл жерде қатын деген сөзі ауыспалы мағынада. Тор мағынасында емес. Көп адамдардың қатын деген сөзді ренжитін сол. Түсінбейді. Қатын тура мағынасында қағанның жұбайы императрица тура мағынасында ауыспалы мағынасында нәпсіні беріп тұр дененің. Сөз не дененің жаны. Қатын деген сөз қатты естілетін сол. Өйткені бірден екі мағына береді. А бұл жерде жұптық мағынада ғана беріп тұр. Ерлі қатын деп тұр. То есть супружеская пара сол мағынада қатын дене. Яғни нәпсін айтып отыр. Табиғат бірде олай, бірде былай. Кетері мәлім емес әлде қалай. Әкесі жан, шешесі дене болып көңілім сол сүйіпті екі талай. Кейде жақсыны іздейміз, кейде жаман. Көңіл неге қызықса соған таман. Дене жеңсе түпсізге қызығамыз. Түпсіз деген не? Дүние. Дүниеге қызығамыз. Дене жеңсе түпсізге қызығамыз. Жан билесе жаманнан қалмақ аман дейді.